Қалада еңбек адамы тәуелсіздік тірегі атты батыс аймақтық форум өтті. Мұнда жан-жақтан кәсіподақ филиалдарының жетекшілері бастауыш кәсіподақ ұйым өкілдері қатысып тәжірибе алмасты. Үздік еңбек адамдары марапатталып төсбелгі тақты. Бұл жолға ауқымды басқосудың мақсаты кәсіподақ жұмысындағы озық тәжірибелермен бөлісіп еңбек адамдарын ынталандыру, сондай-ақ жұмыскерлердің еңбек құқығы мен қауіпсіздігін қорғауға бағытталған. Бастауыш ұйымдармен тәжірибе алмасудың маңызы зор, дейді ұйымдастырушылар. Мақсаты ол мына еңбек құқық, әлеуметтік құқық қорғау қызметкерлердің, жұмысшылардың, қызметкерлердің. Біз мемлекеттік қызметкерлердің кәсіподағымыз. Жалпы федерация бар, үш федерация бар. Сон ең үлкені біздің федерация, кәсіподақ федерациясы. 2 миллионға жуық қызмет мүшелерді қамтимыз. Соның ішінде біздің мемлекеттік қызметкерлердің кәсіподағы қазір 92200-ден астам мүшеміз бар. Бұған бізге кіретін президент әкімшілігінен бастап барлық министрліктердің қызметкерлері, акиматтардың қызметкерлері. Ақтөбе облысы бойынша 25 саланы қамтитын кәсіподақ ұйымдарына 132 мыңнан астам адам мүше, одан бөлек 1100 бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Барлығы да өңірдегі кәсіподақтардың жұмысын үйлестіріп отыр. Салтанатты шарада үздік еңбек адамы марапатталды. Оның ішінде 15 адам федерация, ал 8 адам облыстық кәсіподақ ұйымы атынан алғыс алып төсбелгі тақты. Солардың бірі білім саласының ардагері Өзепа Махмутова. Ол 30 жылдан астам мұғалімдік қызметте болып, мемлекеттік тілдің дамуына, соның ішінде қазақ тілі мектептердің ашылуына үлес қосқан. Бүгін еңбек озаты медаліне ие болды. Осы салада жұмыс жасадым. Құрсыса елді мекені әуелде орыстану, орыс неміс халықтары тұрды. Қазақ мектебін ашу өте қиын болды. Соған атсалысып, ата-аналардың барлығын үгіттеп, балдарыңды қазақша беріңдер, қазақша оқимыз деп, әрине ата-аналар екі ойда болып, қалай арғарай төрт бітіргеннен кейін балдарымыз қайда барады деген ойда болды. Бірақ соған көздерін жеткізіп, арғарай біздің тәуелсіздік алғанымызға байланысты біздің қазақ мектебі арғарай дамиды. Балдарыңызды қазақша беріңіздер деп үгіт насихат жүргізудің арқасында міне биыл 30 жыл болып отыр. Сол мектеп саласында математикадан сабақ бердім. Сондай-ақ облыс әкімінің орынбасары Бұлбұл Елеусінова мемлекеттік қызметтің дамуына қосқан үлесі үшін арнайы төсбелгімен марапатталды. Жансая Абдыкарым, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.